20 жасында бір адам қателесті де, сөйтіп оны 60 жасқа барып түсінді. Ана қателескендігінде, енді қайталмайды 20 жасында болды ғой. Андай есею деген нәрсені өткенде айттық қой біз. Есею деген нәрсе не десе, есею деген нәрсе естілердің сөзінің дұрыс екендігін түсінген уақыт дейді ғой есею деген. Ана есею деген біз жаспен есептейміз ғой. Әй, есейіп қалды енді дейміз ғой. Егер де ол әлі ана үлкендердің сөзін түсінбеген болса, ғалымдардың сөзін түсінбеген болса, Құранды түсінбеген болса, ол мыңға келсе де есейді деп айтылмайды екен оған. Есею деген не десе, естілердің сөзін қабылдаған уақытың есею деп аталады дейді. Ана бая, мысалы, есеюдің бір түріне баласына шәпке киіп жүр деді әкесі, бірақ баласы оны не деді? Мен прическам құрта береді осылар деді. Түсініп тұрған жоқ оны. Сөйтіп ертең ол енді өскеннен кейін бас ауырған кезде әкесінің баяғы айтқан сөзі есіне түседі ғой енді. Ей, әкем кезінде шәпкеге деп еді. Анау есіне енді не қылып отыр да? Ескіріп отыр. Қараңыз, естілердің сөзін қабылдаған кезінде есейдің деп айтылады екен ғой. Сонда Құранды түсіндірген, мысалы Құран бізге пайғамбарымыз саласам ең бірінші түсіндірген. Одан кейін ғалымдар түсіндірді. Сол ғалымдардың сөзін қабылдаған кезімізде, есейіпті ғой деп айтуға болады екен ғой. Алла ертерек есеюді нәсіп қылсын баршамызға иншалла.